Шағын және орта бизнес субъектілеріне тексеру жүргізуге жарияланған мораторий реформаға дайындалатын кезең деді. Бүгін Алматы қаласы кәсіпкерлер палатасының мүшелері. Қалалық кәсіпкерлер палатасы ұйымдастырған дөңгелек үстелде президент Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстанда кәсіпкерлік қызмет үшін жағдайды жақсарту жөніндегі түбегейлі шаралар туралы жарлығы кеңінен талқыланды. Жиынға қатысқандар елбасы жарлығына сәйкес еліміздің заң жүйесіндегі 9 кодекс пен 74 заңнамаға өзгеріс енгізілуі мүмкін екенін атап өтті. Сондықтан 2 сәуірден бастап келесі жылдың 1 қаңтарына дейін жарияланған мораторий тек кәсіпкерлік субъектілерді тексеруді шектеп қана қоймай, үлкен реформаға тиянақты дайындалатын кезең деді кәсіпкерлер. Алматы қаласы бойынша бүгінгі таңда 900-ден астам ірі, ал орта бизнесте 5000-ға жуық кәсіпкер жұмыс жасауда. Оларға елбасы жарлығын түбегейлі түсіндіру шаралары әлі де жалғасын таппақ деді палата өкілдері. Бұл мораторийдің енгізілу себебі осы заңнаманы дұрыстап қарастырып, жан-жағынан пікірлерді біліп, әлемдегі тәжірибені зерттеп, ең жақсы шешімді қабылдауымыз тиіс. Елбасымыз өте күшті бізге мүмкіншілік беріп отыр. Яғни кәсіпкерлердің жағдайлары осы бүкіл заңнама өзгертілуіне байланысты дұрыс жаққа өзгереді деп ойлаймыз. Бұл үлкен бізге көмек болар еді. Мынау барлық тексерістерден, басқа да қиыншылықтардан көп көмек болады деп есептейміз. Біздің елбасымыздың қазіргі қолданып отырған саясаты кәсіпкерлерді көтеру, әркім өз кәсібімен айналысу.